Теңгенің еркін бағамына көшуінің экономикаға тигізер кері әсері жоқ. Керісінше, отандық кәсіпкерлер елімізде өндірілетін тауар көлемін артыруға түскен. Бұл тақырыпта тілшіміз облыстық мәслихаты аппаратының жетекшісі Бейбіт Мұқановпен тілдесіп қайтты. Қазақстанның ұлттық валютаның еркін бағамына көшуі амалсыз шара болып табылады және оның басқа баламасы жоқ деп санайды. Облыстық мәслихат аппаратының жетекшісі Бейбіт Мұқанов. Оның айтуынша, әлемде экономикалық дағдарыс етек жайып отырғанда біздің еліміз отандық бизнесті де ұлттық қорды да сақтап қалу үшін әлемдік беталыстарға орай әрекет етуі тиіс. Кәсіпорын басшылары, жергілікті билік органдары, банк саласының өкілдері қалыптасқан жағдайды жақсы түсінеді және түсінік береді. Еліміздің бәсекеге қабілеттігін қалпына келтірудің арқасында ғана біз кәсіпорындардағы жұмыс орындарын, оғынға қоса кез келген жағдайда уақытылы төленетін әлеуметтік міндеттемелерді, зейнетақы мен жәрдемақыларды сақтап қала аламыз. Бүгінде отандастарымыз үшін еліміздегі өмір бұрынғы қарқынмен жүріп жатыр. Шетелдік көк ақша қымбаттады деп байбалам салып жатқан ешкім жоқ. Керісінше, еліміздегі тауар өндірушілер жұмыс қарқынын бұрынғысынан арттыруға басымдық беруде, дейді Бейбіт Мұқанов. Қалыптасқан жағдайда мемлекеттің халық арасындағы өзара түсіністік арқасында еліміз осы жағдайдан абыроймен беделін сақтай, әлемдік экономикадағы өз ұстанымына барынша жақсарта отырып шығады деп санаймын. Қазіргі күні еліміздің экономикалық жағдайы бақылауға алынған деп сенімен айтуға болады. Ал дамудың даңғыл жолындағы басты құндылық халықтың бейбітшілігі мен ынтымақтастығы. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.